Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 26-30 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев пен қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевтың қатысуымен қаржы саласында жемқорлықтың алдын алуға арналған кеңес өтті. Кеңесте жемқорлыққа қарсы кешенді мониторингтің нәтижелері талқыланды. Агенттік төрағасы министрлік басшылығын өз қатарын таза ұстауға және жемқорлық тәуекелдерін анықтау сапасын қамтамасыз етуге шақырды. Шара соңында ішкі мемлекеттік аудит комитетінде жемқорлық тәуекелдерін жою жөніндегі агенттік пен қаржы министрлігінің бірлескен жоспарына қол қойылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының беделді халықаралық ұйымдардың бірі Бертельсман қорының басшылығымен онлайн кездесу өтті. Қор өкілдері жүргізіліп жатқан реформаларға жоғары қызығушылық танытып, тараптар жемқорлықпен күресу тәсілдері жөнінде пікір алмасты. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев Павлодар облысына 2 күндік жұмыс сапарымен барды. Агенттік төрағасы облыс әкімі Әбілқайыр Сқақовпен бірге Павлодар, Екібастұз, Ақсу қалаларындағы сервистік әкімдіктерге, Қалқаман елді мекеніндегі фронт кеңсеге, сондай-ақ бірқатар мемлекеттік органдар мен әлеуметтік білім беру ұйымдарына барды. Сапар барысында ведомство басшысы коронавирус емдеуге арналған жұқпалы аурулар госпиталінің тұсаукесеріне қатысып, Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университеті мен инвесторлар үйінде цифрландыру аясындағы ғылыми инновациялық жобалармен танысты. Қаланың бастамашыл топ агенттік төрағасына және аумақтық департаментке тұлғаға тұрғын үй салуға заңсыз берілген мектеп стадионын мемлекеттік меншікке қайтаруға көмек көрсеткені үшін алғыс білдірді. Сондай-ақ облыстың қоғам белсенділері мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесіп, облыс әкімімен бірге өңір тұрғындарын қабылдады. Денсаулық сақтау және тұрғын үй кәсіпкерлік бойынша жүгінген азаматтардың мәселелері агенттік төрағасының жеке бақылауына алынды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Шымкент қаласы мен Алматы, Павлодар, Шығыс Қазақстан облыстарының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша аумақтық департамент басшыларына тиісті тапсырмалар берді. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов Қазақстанда комплаенсті дамыту және ілгерілету жөніндегі халықаралық онлайн форумға қатысып, квазимемлекеттік сектор ұйымдарындағы жемқорлыққа қарсы комплаенс қызметтер институты туралы сөз сөйледі. Форумға қатысқан мемлекеттік органдар мен ұлттық компания өкілдері, сондай-ақ Ресей, Америка Құрама Штаттары, Израиль, Украина және Өзбекстан сарапшылары комплаенсті ілгерілету және жеке сектордағы жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейтуге қатысты ой бөлісті. Қазан айында агенттік төрағасы Алик Шпекбаевтың аумақтық департамент басшылары мен қызметкерлерінің атынан Шымкент қаласының, Маңғыстау және Қызылорда облысы тұрғындарының, сондай-ақ Алматы қаласы мен Павлодар және Ақтөбе облысындағы компания басшылары мен еңбек ұжымдарының атынан алғыс хаттар келді. Онда хат иелері PBI жобасының аясында шетелдік инвесторға көмектесу, кәсіпкерлер құқығын қорғау, инвесторға жер телімін қайтарымсыз беру, шаруа қожалығының 2010 жылдан бері шешімін таппаған жер телімі мәселесін шешу және жолды қайта жөндеуді көрсеткен кәсіби көмектер үшін алғыс білдірген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет адалдық алаңы жобасымен бірлесіп, біз фармация қоймаларына мониторинг жүргізу жалғастыруда. Осыған орай агенттік төрағасының тапсырмасына сәйкес Ақмола, Қарағанды, Қостанай, Жамбыл, Павлодар және Түркістан облыстарындағы аумақтық департаменттер белсенді қоғам мүшелерінің қатысуымен фармацияның қоймаларын тексеріп, дәрі-дәрмектер мен медициналық ұйымдардың қорын анықтады. Агенттік алаңында Антикорлаев жобасының аясында Ақтөбе аумақтық департаментінің басшысы Бауыржан Балғынбековтің, дипломатия институтының профессоры Төлеутай Сүлейменовтің, агенттіктің ғылыми сарапшылар кеңесінің жетекшісі Алия Сембаеваның қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Осы аптада Антикорлаев жобасына Алматы облысының әкімі Амандық Баталов пен Маңғыстау облысының әкімі Серікбай Тұрымов қатысып, өңірдегі өзекті мәселелер туралы баяндады. Сондай-ақ Антикорнюс жобасының аясында агенттіктің жедел тергеу қызметінің нәтижелері туралы онлайн брифинг өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 300-ге жуық тікелей эфир өткізіліп, 119 мыңға жуық адам қамтылды. 4 кездесу ұйымдастырылып, 22 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова Семей қаласының 40-тан астам тұрғынына құқықтық кеңес берді. Агенттіктің Алматы, Атырау, Ақтөбе, Павлодар, Маңғыстау және Солтүстік Қазақстан облыстарындағы департаменттері жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, қала аудан көшелері мен маңызды жол тораптарының сапасына мониторинг жүргізді. Ақтөбе, Қарағанды облыстарында тиісті ұйымдардың қатысуымен өңірдегі жол сапасына арналған жиналыстар өтті. Өткен екі аптада агенттік сотқа дейінгі 80-нен астам тергеу тіркеді. 8 лауазымды тұлға ұсталып, 6 тұлғаға қатысты күзетпен ұстау тәртібі шарасы қолданылды. Атап айтқанда, Батыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы мен оның сыбайласына қатысты паралау кодегі бойынша тергеу басталды. Маңғыстауда облыстық мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы басшысының міндетін атқарушы мен компания директорына қатысты ақша ұрлау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Алматы облысында республикалық ветеринария зертханасының өңірлік филиалының басшысына қатысты пара беруге оқтау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұдан басқа соңғы екі аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен бұрын аяқталған қылмыстық істер бойынша 23 тұлғаға қатысты 17 айыпты үкімі шығарылды. Олардың 15-і түрлі деңгейдегі басшылар. Бас бостандығынан 7 тұлға айырылса, 5 тұлғаның бас бостандығы шектелді. 10 адам 80 миллион теңгеден астам еселік айыппұлға сотталды. Тиісті сот үкімдерімен Түркістан облыстық сотының азаматтық істер жөніндегі алқа төрағасы Бекімбетов 5 жылға, аталған облыстың Ескейқан ауылдық округінің әкімі Мүсілімов 4 жылға, Алматы облысы Текелі қаласының халықты жұмыспен қамту орталығының басшысы 2 миллион теңге көлеміндегі айыппұлға сотталды.
Алтарас қаласының кәсіпкерлік өнеркәсіп және туризм бөлімінің бұрынғы бас сүрпектің 3 жылға бас бостандығы шектелді. Егер сіздерге сыбайлас жемқорлық фактілері туралы белгілі болса, агенттіктің 14-24 байланыс орталығына хабарласуыңызды сұраймыз. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 26-30 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.